мен мас болғам. Мұның бірде бір есімді жоқ. Ол жай сылтау. Сен мас едің. Сен мұны маған қарсы пайдалана алмайсың. Мен оған жол бермеймін. Әкел бері. Ал. Қане? Қаласаң өшіріп таста. Қаласаң телефонымды талқанда. Өрте. Білгенін тісте. Бірақ жазбаның жалғыз нұсқасы осы емес екенін түсінетін шығарсың. Сен әубастан жоспар құрдың, солай ма? Сүттен ақ судан таза болып шығу үшін осының бәрін әдейі ұйымдастырдың. Енді маған кедергі жасамасаң, мұны қолдануға тура келмес еді. Сені өлтіріп тастаса ғой. Сені өлтіргім келеді. Айта бер. Қане айт. Мен мұнда қансырап өледі екем, ал саған түк те болмайды. Сен солай ойлайсың ба? Мен бәрін жоспарладым. Гёкхан, осы күннен бастап, егер жазбаны жүктеген сайтқа кіріп, кодты енгізбесем, бұл жазба әйгілі журналистерге автоматты түрде енетінін ойластырып қойғам. Сондықтан дәл қазір көлікке отырып, мен ауруханаға апар. Қансырап өліп қалмай тұрғанымды жеткіз. Құдай жазаңды берсін. Сені алғаш көрген күні, сенімен танысқан күнімді лағынет атсын. Алла жазаңды берсін. Айт, айта бер. Айта бер, осы жерде жан тәсілім қылам. Сосын сен де өзіңе қол жұмсайсың. Бірақ жексұрын болып өлетініңді ұмытпа. Сенің жаназаңа егемендер отбасынан бір адам келмейді. Құдай, менің де жазамды берсін. Қағара, үстіңгі қабатта қазым егемен, төменгі қабатта қайын енесі жатыр. Жаңағаны жаңалықтардан көрдім. Мұны расында елістепті. Қандай қорқынышты? Қазым егемен жоғарғы қабатта. Жоғарғы қабатта. Құдай ай. Сен қызымды құтқарасың, қазым егемен. Не істесеңге қызымды құтқарасың. Менің қызымды. Қызымды. Қызымды құтқар. Үстіңгі қабатта. Оған жені құшақта деген жоқпын. Мені құшақта дедім. Ол ашуға бой алдырып тұр. Меніңше бәрін көңілің алудың қажеті жоқ. Ханым, анаң шығып кетіпті. Балада да жоқ. Не? Жоқ деген несі? Қазы мұрса. Тұрыңыз, Қазы мұрса. Тұрыңыз. Тұрыңыз. Бұл жерде неғып жатырсыз?
Тұрыңыз, сіз не болғанын білсеңіз ғой, Қазы мырза, білсеңіз ғой. Сіз жоқта не болғанын білсеңіз ғой. Мені естіп тұрсыз ба? Қазы мырза, тұрыңыз, Құдай үшін тұрыңыз. Олар қызымды түрмеге жапты. Әтженің аяғы ауыр. Сіздің осы халге түсіңізге әтжені кінәлейді. Қызыма жала жапты. Тұрыңыз, тұрыңыз да бәрін өз орнына қойыңыз. Бәрі бұрынғыдай болсын. Қане тұрыңыз енді. Өтінем тұрыңыз, тұрсаңыз енді. Анашым жүр. Сізге не болған? Ол қызымды құтқарады. Ол әтжені құтқарады. Фазилет ханым, өтінем. Ол есін жоғалтпаса, мұның бірі де болмас еді ғой. Қызымды тұтқындамас еді. Ханым, мұныңыз не? Жіберіңіз. Әкем қалай, бәрі дұрыс па? Ешқандай қиындық жоқ, Ягіз мырза. Қиындық жоқ деген не сөз? Қиындық жоқ дейді ғой. Оның осы жерде жатқанының өзі үлкен қиындық. Қиындық қой. Анашым, кеттік. Ол мұнда жатса ештеңе шешілмейді. Қиындық жоқ дейді ғой. Анашым, жүр. Кешір мені, балақай. Саған жақсы өмір сыйламақшы болып едім. Бірақ одан түк шықпады. Бәріне мен кінәлімін. Ақмақ басым соған сеніп қалдым. Айтқанының бәрін істедім. Соған сеніп қалдым. Кешір мені, балақай. Туылмай жатып бостандығыңнан айырғаныма кешір. Менің кінәм үшін сен де жазаланып жатырсың. Кешір. Сен мұна киіміңмен ұйықтай алмайсың, мұнаны киіп ал. Қане. Аға? Менің қызым кінәсіз. Не болды? Рұқсат болса өтіп кетейік, кейін қансырап өліп қалмай тұрғанда. Менің қызым ештең істеген жоқ. Бір минут не болғанын түсіндіріңдерші. Әкеңнің қаруын тазылап отырып, ағаң байқамай мені атып жіберді. Ризасың ба? Ал менің өлгім келмейді. Жақсы, мен де бірге барайын. Ягіз, сенің басқа шаруаң жоқ па? Әуре болма, Ягіз. Бәрін өзім реттеймін. Жай ғана сыр өтіпті, Құдай қағыпты. Әлі қанша уақыт отырам? Тезірек мұна жерден кеткім келіп тұр. Әкем қай палатада жатыр? Үстіңгі қабатта. Палатаның нөмірі 2006. Қымбаттым. Қайда барасың? Дәрігер бұған көп уақыт кетпейді деді. Дәл қазір күте алмайсыз, Ясемен ханым. Қолыңызға оқ тиген. Мұны полицияға хабарлауға тиіспіз. Ол менің әкем емес. Ол менің әкем емес. Ол әлгі алтын баланың әкесі. Мен оның баласы емеспін. Мен оған Құдайдың жіберген жазасымын. Жазасы? Әрине. Бұл сөзің маған ұнап қалды. Егер сен жазасы болсаң, ол жазасын шеген. Мүмкіндігі болмапты. Есінен шығып кетіпті. Баласына
алдап соққанын айтуды ұмытыпты. Онда бәрін ұмыт, балаңның еңбегін, арманын, талабын, үмітін ұмытқан болсаң, онда басқаны да ұмыт, бәрін. Ақылынан адасқан адам сияқты, алжып қалған ғой. Дұрыс айтасың, алжыған. Маған істеген иттігінен кейін, әкем алжып қалса екен, оған сол керек. Маған тек мұнан айтшы. Сен әкеңді шынымен жазалағын келеме? Айт десең айтайын, бұл менің арманым. Онда маған қосыласың ғой. Гёхан, әкеңді жазалағын келеме? Келет. Келгенде қандай? Әке, мен саған не істедім? Мен не бүлдірдім, әке? Құдай үшін кешірші мен, әке. Кешірші. Өтінем. Кешірші мен. Кешір мен, әке. Өкініш өзегімді өртеп барады. Өтінем, әке. Кешірші. Кешірші мен, әке. Мен өзімді кешірмейм. Өзімді ешқашан кешірмейм. Өзімді де, бәріміздің өмірімізге алаң салған ана әйелді де кешірмейм, әке. Кешір мені. Сенен кешірім өтінем, әке. Күйеуімнің қолындағы қаруды көргенде айғай салдым. Мұндайда өмірімді көрмеген қой, ол да сасып қалды. Үйден екі оқ табылды. Иә, тапанша жерге түскенде екінші рет атылды. Міне, күйеуім де келді. Тезірек айығып кетіңіз. Қымбаттым, мені өлтіретін ниетің болмағанын айтып отыр едім. Әкеңіздің тапаншасын тазылап отырғанда жазатайым жағдай болғанын айтты. Сіздің алып қосарыңыз бар ма? Марза, не? Тыңдап тұрым. Сіздің алып қосарыңыз бар ма деймін? Күйеуім қатты қамығып тұр. Оның үстіне шаршады. Мені жарақаттап алған нәрене қайғырады. Ештен етпеді жан. Сен әді істеген жоқсың. Менің алып қосарым жоқ. Аға, Қазан сенің жаныңда ма? Иә. Тек менімен сөйлесіп тұрғаныңды сездірме, жарай ма? Жүр, анашым, жетіп қалдық. Жақсы, қызым. Жарайды. Қазан қалай? Жағдай жақсы ма? Сен қалай ойлайсың? Жарайды, мен қазір барам. Жақсы. Ары қарай өзіміз бара береміз. Рахмет. Рахмет. Алла разы болсын. Жүр.
Жыранашым. Қазір жатып демаласың жарайма? Қане, жүр. Әй, қызым, ай. Қызым не күйде екен? Басына шастанатын шастығы да жоқ шығар. Мен тыныш ұйықтай алмайым. Ұйықтай алмайым. Құдай. Өтінем, бері жүр. Қане. Қызым не күйде? Қазан. Қызым, мен жата алмайым. Шамал тынығып ал. Саған су әкеліп берем, жарай ма? Анашым. Жарай ма? Қызым, ай. Жаным, ай. Қызым, ай. Синан. Сен не істеп жүрсің? Қазан сенің қолдауыңа зәру. Сен неге қырсығасың? Аға, түсін мені. Мен адаммын. Мен әділдік орнағанын қалаймын. Әлгі қыздың жазасын өтегенін қалаймын, аға. Жақсы, кінәлі адам онсыз да жазасын өтейді. Бірақ сен тек Қазанды жазалап жатырсың. Ол саған Эджеге сен деп тұрған жоқ. Бар болғаны қасымда бол деді. Сонда көрмейсің бе? Тоқтат, мұндай қылық саған жараспай. Болмайды, аға. Қасында бола алмаймын, өйткені әкемнің жағдайын өзің көрдің. Ал әкеме у берген соның сіңілісі. Әлі де Эдже берді деп тұрсың ба, сен өз көзіңмен көрдің бе? Мүмкін ол болмаса ше. Сен соған сенесің бе? Біздің ту сыртымыздан соққы берген қызға ма? Туған әпкесін сатқан қызға сенесің бе, аға? Менің біреуге сенуім қиын. Эджеге сенсем, оның да қисынды себептері бар. Мен сен сияқты ашуға бой алдырмаймын. Ашуды ақылға жеңдірем. Қисын дейді. Ал жақсы, қисын мырза. Онда қисынды себебін айтшы. Тыңда, мен оны көрдім. Көрсетілім түні туралы айтқанда аразабын шеккені көрініп тұрды. Мен оның шынайы бейнесін көрдім. Менің көз алдында жылағанын көрдім. Саған солда жеткілікті ме? Аға, ауруханада әкеміз төсек тартып жатыр. Ал сен қыздың көз жасына сендім дейсің. Тек көз жасын айтып тұрған жоқпын. Оны аразабы мазалайды. Егер аразабы мазаламаса бір шетте тұра беретін еді. Әпкесін де қорғамас еді. Білмеймін, еліне десе о десін. Бірақ мен ол қыздың әкеме қиянат жасағанына сенбеймін. Бүгін әкемді қандай күйде көргенімді сен білмейсің. Егер мен барып қалмағанда, әкем секіріп кететін еді. Сен соны білесің бе? Жарайды, білгенің істе, аға. Сен өз жолыңмен жүр. Мен өз жолыммен. Сондықтан мен қазір әкеме кеттім. Сау бол. Тоқта, тоқта. Қай жерден секірмекші болды? Неге бірден маған айтпадың? Қазір екеуміз қарама қарсы тарапта тұрмыз, Қазан. Солай болғанына қатты қынжылам. Анашым. Анашым.
жатпай кетіп қалған ба? Фазилет ханым. Қайырлы таң. Ауруханаға әкеме бара жатырмын. Әуелі сені көріп өтуге келдім. Қалайсың? Бәрі жақсы ма? Қалай тастап кетсең, дәл солаймын. Кеше жападан жалғыз тастап кеттің. Дәл сол күйдемін. Қазан, сөйлесейікші. Не туралы сөйлесеміз? Ауарай туралы ма? Енді сөйлесетін сөз қалған жоқ. Біз қарама-қарсы тараппыз. Түсінікті ме? Қарама-қарсы. Қазан, осыған бұл ара қатынасымызды бұзғым келмейді. Бұған енді тым кеш емес пе, Синан? Бұл әңгіменің арты жақсы аяқталмайды, солай ғой. Бірақ екеуміз үшін де пайдасы бар. Қазір құшақтамағанда қашан құшақтайсың дедім. Ал бүгін мені құшағыңа қыспай ақ қой, Синан. Керек емес. Қазан, кеше мен қатты ашуландым. Неге түсінбейсің? Болған жайтқа заландым. Саған емес, сенің сіңіліңе. Сен сіңіліме заландың, бірақ сенің алдыңда сіңілім емес. Мен тұрдым. Мені құшақтамадың. Айтқаныма құлақ аспадың. Мені түсінуге тырыспадың. Тіпті не істегеніңді де түсінбейсің, солай ғой. Қазан, бұл біздің ара қатынасымызға сызат түсірмеуі тиіс. Иә, сызат түсірмеуі керек еді. Егер біз шынымен бір бүтін болсақ, әкеңе де, сіңіліме де шындыққа да қарамастан барлық қиындықты жеңіп шығуымыз керек еді. Егер қиын қыстау шақта бір-бірімізді құшақтасақ, мұндай болмас еді. Бірақ сен менің кеудемнен итердің, Синан. Сен теріс айналып кетіп қалдың. Қазір де кетем, Қазан. Қорққанынан емес, немесе қашқым келгеннен емес. Мына әңгіменің арты жақсылыққа апармайтындықтан кетем. Сен бәрібір өзіңнің айтқаныңнан қайтпайсың. Сені сүю үшін екеуміздің бір тарапта болуымыз да шарт емес. Соны ұмытпа. Сені құшағымда қыспасам да, екеуміз екі жағалауда тұрсақ та, бәрібір сені сүйем. Көріскенше. Сен түсінбейсің. Мен махаббатқа зәру болдым. Сенің қолдауыңа зәру болдым. Зиялы қауымнан шыққан деп едім ғой. Атақты деп айтпадым ба? Бірақ түрі бейгін адамға ұқсайды екен. Мұнда да солай жазылған періште кейпіндегі қас күнем. Ей, сен күйеуіңе у беріпсің. Түк ақылың жоқ сияқты. Күйеуің бай болса, патшайымдай шалқып өмір сүре берер едің. Не үшін күнәға баттың? Енді қандай күйге түскеніңді қара, ақымақ. Солай де. Ей, біз кімге айтып отырмыз? Бізге тіпті бұрылып та қарағысы келмейді. Қан шер неме? Кімге мінезіңді көрсетіп жатырсың? Бізге қарауды қиын басаған? Мен қан шер емеспін. Енді үндеріңді өшіріңдер. Ясемин, тиіспе оған, бер кел. Пәк бола қалуын. Тоқта, күйеуіңе солай у бердің бе? Қызық. Мен ешкімге у берген жоқпын. Қыздар, бірінші күннен тиіскенің жарамас. Біздің тәртібіміз қандай еді? Біз жай әзілдедік, Айша әпкетай. Қош келдің десек түсінбейді. Шайларыңды ішіп, жайларыңа отырыңдар. Кеше сені мазаламадық, таныспадық та. Құдай қолдасын, сіңілім. Сен де мен сияқты жүкті екенсің. Босануыңа аз қалыпты. Сол күнді асыға күтіп жүрмін. Сен ренжіме, бәрі жақсы қыздар. Сен атақты тұлға екенсің, сондықтан саған тисіп жатыр. Үйреніп кетесің. Ас болсын, қыздар. Шайға кел. Эджеге мен, саған қонақ келді. Кім? Шешең. Thank you.
Ясименді айыптапты. Бөлімшеде берген түсінігінде солай деді. Қалайша, ол сонда түсінігін өзгертті ме? Мен жаңа ғана адвокатпен сөйлестім. Ол мемлекеттік адвокат. Ол Эдже ханымның үндеме құқығын пайдаланғысы келетінін айтты. Сонда қалай. Мұндай жағдай өте сирек кездеседі. Әдетте полиция бөлімшесінде адвокат келгенше ештең айтпау құқығын пайдалануға болады. Бірақ бөлімше Эдже ханымның жағдайында бәрі керісінше болып тұр. Сонда ол өзін қорғағысы келмейді. Мен дұрыс түсіндім бе? Дәл солай, Ягіз Мырза. Ол неге олай істеді екен? Не үшін олай істегені бізді қызықтырмайды. Біз Эдже ханымның жағында емеспіз. Жарайды, сен жұмысыңды жалғастыра бер. Ал мен әрдайым шындықтың жағындамын. Айтпақшы, Эдженің Ясеменді айыптағанын ағам мен жеңгем біле ме? Кешетінде олар да бөлімшеге келді. Ясемен ханым да түсінік берді. Ол бәрін жоққа шығарды. Алайда оның сөзін растайтын айғақ жоқ. Ягіз Мырза, басқа сұрағыңыз болмаса мен кете берейін. Рахмет. Алло, Эрдал. Неден бастайтыныңды білмейм, бірақ оның аты жөні Шахин Кая. Жазып алдың ба? Ол психиатр. Күтпеген жерден ғайып болды. Жоғалып кетті. Ясименмен қандай байланысы бар, соны біліп бер. Сосын бөлімшедегі достарыңмен хабарлас. Эдженің ісінде не жазылғанын білу керек. Жарайды, өзіңнен хабар күтем. Қане аға, енді көрейік. Біз іске кірістік. Қызым, саған сөмкеңді әкелдім. Көп кішкентай сөмке. Бір-екі киімді ғана салдым. Күзетшіге бердім. Алуды ұмытып кетпе, жарай ма жаным? Эдже. Эдже. Еңсеңді түсірме, қызым. Басыңды көтер, қызым. Басыңды көтер. Мөлдіреген көздеріңді көріп отырайын. Маған осы ыңғайлы анашым. Осы ыңғайлы анашым деген не сөз? Кінәлі адамдай басыңды салбыратпа. Әлде сен кінәлісің бе, Эдже? Қызым қылмыскер басын төмен түсіреді, ал сенің кінәң жоқ. Басыңды көтер жаным. Қане сұлу қызым. Анаңа айтшы бәрін. Не істегеніңді айта ғой. Қане, айта ғой. Маған айтшы. Қызым, саған бұл тұзақты құрған кім? Өзіме де обал жоқ. Олай деме. Олай деме, қызым. Сен ештең істеген жоқсың. Осы күйге түскеніме өзім кінәлімін, анашым. Сен ештең істеген жоқсың. Тек жекең сыр беріпті. Берілме. Берілуші болма. Олай деуші болма. Мұндайыңды енді естімейтін болайын. Салың суға кетпесін, жарайым. Шешең тірі тұрғанда қорықпа. Анаң мықты адам. Саған мұны кім істесе де жауап береді. Ешкім менің қызыма қастық жасай алмайды. Ол адамның сазайын бермей қоймаймын. Міндетті түрде. Енді келмей. Не дедің? Енді қайтып келмей, әуре болма. Менде қыз оған лайық емес. Қызым, тоқта. Тоқта, Эдже. Эдже, жаным, кетпе. Эдже, жаным, жүзіңді тағы бір рет көрей. Кетпеші, қызым. Кетпеші. Өтіне. Қызым. Сенің арқаңда бүкіл жеке жайдың өсегіне қалдық. Бүкіл жеке жайдың? Жеке жай? Ясемен, жеке жайда екеуміздің басқа кім қалды? Бізді кім өсектейді? Қызметшілер бір-бірімен өсектемесе басқа кім қалды? Кінәңді іштей сезініп те тұрған жоқсың ғой. Өзіңді кінәлі сезіну деген сен үшін жат нәрсе ғой, ә?
Сен сияқты әл жуаз болмағаным үшін кешірім сұрамай. Әлсіздік. Ясемин, бұл әлсіздік емес. Мұны ар-ұят дейді. Бірақ ар-ұяты жоқ адамды. Аразабы мазалаушы мед. Егер соны естігеннен жеңілдеп қалсаң, айтайын. Менің әу бастағы жоспарым басқа болады. Әрине, бұл жоспары. Ең болмаса бір рет ақылға салып көр. Бұл некеге бәрі қарсы болды. Бұл неке бәрімізге кедергі болды. Міне сол үшін әлгі қыздың көзін құрттым. Не істеп тұрсың? Маған олай қарама. Жыныма тиме. Мен қалай қараппын? Бөтен адамға қарағандай қарадым ба? Мүлдем танымайтын адамға қарағандай қарадым ба? Қазір қайғыратын кез емес. Бір тәулік бұрын мен саған сүйсіне қарайтынмын. Ал қазір сен бөтен адамға айналдың. Осы уақытқа дейін қойнымда сұр жылан жатқандай қарадым ба? Бол, жетер. Сен аурусың. Мен ақылдымын. Тыңда, сенің кесіріңнен түрмеде отырған қыздың құрсағындағы менің бауырым. Жау оған күйінбей қой, туған кезде баланы алып қоямыз. Ол егемендер сияқты өсет, шешесінің қалауы да сол ғой. Мен шынымен сені жеркенем. Өлердей жек көрем сені. Жек көре бер. Мағанда аразабына да үйрене бер. Егер бәрінен айырылғың келмесе, үйренуіңе тура келеді. Жек көрем сені. Құдай жазаңды берсін. Аға, кешетінде бірнеше рет қоңырау шалып ала алмадым. Сен неге келмедің? Тек ақымақтық жасап қойма. Аға, не болып жатыр? Тапаншаға қатысты оқиға қайдан шықты? Мен әйелімді жараладым, яғыз. Нені жасырып тұрғаныңды білмеймін. Алайда маған айтарың бар сияқты. Менің шаруаларым бар. Тоқта, тұра тұршы. Эджи, Ясеминді айыптапты. Сен мұны білдің бе? Білдің. Жарайды, кешетінде жаңалықтардан Эджені көрсеткенде бәрін айттыңдар. Бірақ кішкентай нәрсені жасырып қалдыңдар. Неге? Жеңгеңнің көңілін сұрап келдеген десем, олай болмай шықты ғой. Солай ма? Мен сенімен емес, ағамен сөйлесіп тұрым. Ей, аға. Женгем қолыңнан ұстаса үнің өшеді. Бұл шартты белгі ме? Егер мені ұстап берсең, мен сені ұстап берем. Мен бас бостандығымнан айырлам, ал сен отбасыңнан. Аға, мен қарапайым ғана сұрақ қойдым. Эдженің Ясеминді айыптағанын неге жасырдыңдар? Ол менің әйелім. Қарапайым сұрағыңа қарапайым жауап. Ол менің әйелім. Ал сен бауырымсың. Маған ең болмаса бір рет ағаңа қарағандай қараш. Маған қарсы шықпай жанымда бол. Әйтпесе? Әйтпесе не? Әйтпесе өкінесің. Өкінесің, яғыз. Яғыз, сен ақылды жігітсің, ойланып көр. Сен бұдан пайда таппайсың. Ал ағаңмен жаулассаң, көп нәрседен құр қаласың. Біз олымыстаннан құтылдық, әке. Бәрі артта қалды. Қайғы қасіреттің бәрі артта қалды. Дәргер, әкемнің жағдайы қалай? Біз одан тағы да қан алдық. Удың әсер кеткенін күтіп отырмыз. Жақсы, ол қашан бәрін түсінеді, қай кезде сөйлейді. Соны айтыңызшы. Бір нәрсе айтуға әлі ерте, рұқсат болса тексеруді бастасақ деген едік. Әрине, әрине. Аға,
Әкеме бәрін айту керек. Ол шындықты білуі тиіс. Туған балаларынан солай ел үшін теріс айналды. Енді оның шынайы бейнесін көрсін. Аға, адвокат тек біздің талап арызбен ғана емес. Екеуін ажырастыру ісімен де айналысатын шығар. Біз әкемнің ес жиғанын күтпейтін шығармыз, аға. Тез арада ол әйелден құтылуы керек. Біздің тегімізді де қорламасын. Ол әйел өмірімізден бір жола кетсін. Бұл өмірде болмағандай, бізге мұнша қайғы қасірет әкелмегендей болсын шаға өтінем. Селин, олар ажырасқан күннің өзінде де бұл мүмкін емес. Ұқтың ба? Ол біздің бауырымызды дүниеге әкеледі. Біз мұны қаласақ та, қаламасақ та, ол бізден алыстап кетпейді. Қалың қалай? Рең бозарып кетті. Жүр, саған тамақ алдырайын. Мүмкін қарның ашқан шығар. Ол ана болуға лайық емес. Ол ана болуға лайық емес. Селин, жүр. Жүр, қане. Сен де кетіп барамсың? Әджеге барам. Жақсы, бірге барайық. Бірге? Саған бір нәрсе айтуым керек. Не? Не айтпақсың? Зарықтырмай айт. Мен біздің адвокатпен сөйлестім. Ол Әдженің бөлімшеде берген түсінігі туралы айтты. Ол бәріне Ясеменді айыптапты. Мен бар ғой, ол әйелді. Тоқта, тоқта, тоқта. Сен ештеңе істемейсің, тоқта. Ол әйел туралы бір нәрсе ғана білем. Егер оны айыптаған болса, демек ол кінәлі. Иә, ортамызға қош келдің, бірақ бұл істі маған қалдыр, жарай ма? Ясеменді сенен көрмен жақсы білем. Бұл мәселен сенің тәсіліңмен шешу мүмкін емес. Жынданатын шығармын. Қайда қарасаң да сол әйел. Ақылымнан адасатын шығармын. Тағы бір мәселе бар. Сен тым шектен шықтың, жалмауыз. Сен енді құрисың. Осындай істерді шешіп жүрген тәжірибелі таныс адвокатым бар. Мен сонымен сөйлестім. Ол Әджемен кездеседі. Жоқ, қажеті жоқ. Әджеге мемлекеттік адвокат ұнамаған тәрізді. Онымен сөйлесуден бас тартыпты. Онымен сөйлескісі келмесе, оған басқа адвокат табам. Не болды? Түрің өзгеріп кетті ғой? Жоқ, мен тек ойланып тұрмын. Менің досым расында жақсы адвокат. Оған қоса жақсы психолог. Меніңше Әджені сол қорғаған дұрыс деп есептеймін. Ягіз, бұл сенің міндетің емес. Бұл менің міндетім. Болды, бұл әңгімені доғарайық, жарай ма? Бұл жеңіл желпіс емес. Сондықтан кез келген адвокатқа сеніп тапсыруға болмайды. Жағдай ауыр, бірақ бұл біздің мәселеміз, Ягіз. Бізге енді көмектеспей-ақ қой. Оның үстіне біз қарсы тараппыз, солай ғой. Иә, бір жерден естіген сияқтымын. Бері қара. Осы жағдайдың кесірінен сенің екеуіңнің араларыңда түсінбестік болғанын қаламаймын. Сен онсыз да дос ретінде көп көмектестің. Оның не қатысы бар? Мен мұны дос болғандықтан істеп жүрген жоқпын. Қате түсініп қалма. Мен мұны сен үшін де, Әдже үшін де істеп жүрген жоқпын. Бәрін әкем үшін істеп жүрім. Әкеме қастық істеген адамды табу үшін, түсінікті ғой. Мен мұны біреуге көмектесу үшін емес, ақиқатқа көз жеткізу үшін істеп жүрім. Келістік. Қазы мырза мен Әдже ханымның баласы туғаннан соң оның компаниядағы үлесін басқару құқығы үшін сот ісі басталады. Бірақ бір айқын, мұндай жағдайда бірде-бір сот баланың шешесіне үлесті басқару құқығын бермейді. Онда ол құқықты әжесі алатын шығар. Біз қарсы емеспіз. Біз басқару құқығы үшін күресеміз. Жарайды. Бұл басты мәселе емес. Осындай жағдайдан соң ол алимент талап ете алмайтын шығар. Солай ма? Тек балаға ғана алады. Басқа ештеңе алмайды. Ол тіпті балаға да алимент талап етуге лайық емес. Солай ғой. Әкел мынаны. Тағы көмегің керек пе? Әкеңіз үшін қол қоюға қақыңыз бар, сондықтан басқа ештеңе қажет емес. Жекесі шығарып тұр. Екінші тарап қол қойған соң, осы шартпен неке бұзылады. Әдже ханым қол қоя салып, сізге хабар берем. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Thank you.
бара жатқанын қараңдар. Тіпті кісен салыпты, байғыз құлап қалды. Анашым! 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 Солай, Фазилет ханым. Бұдан бұлай, көргенің азап болады. Оларды құдай өзі жөнге салсын. Егер қызының не істегенін білмесем, оған жаным ашитын еді. Ренжитін едім. Түк жаным ашымайды. Не ексең, соны орасың. Шешесіне де, қызына да жаным ашымайды. Әйтеуір құдай бізді сақтап қалды. Ол не деген сөз? Қойш, Кереме ханым. Туысым деп қорғамай ақ қой. Құдай сақтасын, ол қыз у берді. Күйеуіне солай істеген адам бізді аясын ба? Бізді қайта құдай сақтап қалды. Ясемин ханымға Алла разы болсын. Бізді үлкен бәледен құтқарып қалды. Ясемин ханымның не қатысы бар? У бергенін Ермен көрді емес пе? Иә, Ясемин ханымның не қатысы бар? Ясемин ханым әубастан. Келте. Тыңдап тұрмын, Ясемин ханым. Маған сенің көмегің керек еді. Бер келіп кетесің бе? Әрине. Ясемин ханым әубастан не? Ол әубастан не істепті? Жап есікті. Сен не істеп жүрсің? Ясемин ханым, мен жаман ештеңе айтқан жоқпын. Егер сіз болмағанда осы уақытқа дейін... Осы уақытқа дейін? Қайдағы у? Келтен, қайдағы у? Келтен, бұдан былай, менің атымды у мен қатар айтушы болма. Егер тағы осындай әңгіме естейтін болсам, үйден қуып шығамыз. Енді түсінген шығарсың, Келтен. Жақсы, Ясемин ханым. Енді ештең айтпайым. Жақсы.